Қайырлы күн достар, бүгін бізде YouTube'тың келесі шығарымда белгілі ютубер Данияр. Қош келдің, қалайсың? Қош көрдік, жақсы өздеріңіз қалай? Достар, бүгін бізде керемет шығарым болайын деп жатыр. Әдеттегідей сол Данияр бізде қай техниканың, қай гаджеттің қымбат екенін табатын болады. Сонымен бастайық. Кет. Данияр, енді бүгінгі нені сұрағымыз бастамай тұрып, бірінші саған сұрақ. Сен қазір ең алғашқы ұстаған iPhone қандай? Ең алғашқы ұстаған iPhone ба? iPhone 6 плюс бар, ондай дәуіші, сондай болған. О, зор телефон ғой. Яғни, удобный. Иә, зор телефон. Қаншаға алдың? Оны ма? Оны папам берген. Атадан балаға браво қылған десе керек. Қазір ұстап жүрген iPhone қандай? Қазір ұстап жүрген iPhone-ның 13-шісі обычный. Өте не ғонды? Өткенде біз рейтинг шығарамыз. Айшоқта да iPhone 13. Рейтинг шығарамыз қазір 2025-те қандай iPhone алуға болады деген. Соның списінде бар. Самый жақсы ма? Иә. Бағасы да и оған сәйкес бар қуаттылығы да екеуі сәйкес. Иә, нормальный телефон. Иә. iPhone 13 егер 25 жыл алам дейтін болсаңыздар, iPhone 13 алуға тұрарлық телефон. Сонымен енді біздің өзіміздің шығарымды бастайық. Енді бірінші сұрақ, мынау қайсысы қымбат деп ойлайсың? Қай AirPods ба? Біріншісі ең соңғы шыққан, өткенде осыны 3 ай бұрын шыққан AirPods 4, немесе екіншісі мынау AirPods 2 Pro. Қайсысы қымбат деп ойлайсың? Мен ойымша, мынау новый болса, новый қымбат шығар деп ойлайды. Деп ойлаймын. Иә. Бірақ AirPods 2 Pro. Қымбатырақ па? Pro осы. Қанша разница? Уже жауабымды айтып қойдың ба? Қайсысы қымбат деген? Уже 4 таңдап қойдың сен де? Мен таңдап қойдым бірақ. Все. Енді мынау қымбат, бірақ арасы қатты емес. Мынау 109 мың болса, мынау 107 мың. 2 мың ба? Иә, 2. Бірақ жаңаның аты жаңа, бірақ мынау 2 Pro деген аты бар. Бұрыннан бері, енді Pro'ның аты Pro. Мынау әлі уақыт өткеннен баға түсетін әдеті бар. Мынау сәл тұрады әлі, жаңа шықпайын. Менде тура осындайдың қателеспесем екіншісі маған түрінен осыны айтты, мысалы, маған қарағанда. Мен осыны қымбат деп жүрсем, 2 мыңға. Иә, мынау 2 Pro, мынау қымбат деп. Одан кейін келесі. Давай. Мынау 2 Dyson. Енді қыздардың несі, арманы, қыздардың қалауы. Конечно, мечта ма? Мақыр ғой ма? Мақыр, иә. Екі түс, екеуі ең танымал түстер қазір. Енді қыздардың бәрі талас ауып жатқан. Қайсысы қымбат деп ойлайсың? Өзіңді байқаған шығарсың. Өз мынандай нәрсені білдің бе сен, Данияр? Дайсондардың бағасы несіне байланысты қымбат деп ойлайсың? Типа ішіндегі комплектациясына қарап шығар? Көп зат. Иә, оған да байланысты, бірақ бірінші критерий ол емес екен. Бірінші критерий қандай? Бірінші критерий түсі екен. Да. Иә, ішіндегі моторы, комплектациясы бір болғанымен, бірақ ішіндегі түсіне ғана кіші жаңа түс шығады, сол қымбат болады ғой. Бірақ кіші бірдей, бәрі бірдей. Моторы бәрі бірдей, тек түсіне ғана өзгереді. Свет ғана өзгереді, и бағасы қымбат болады. Нақты мен қайтадан сол жақ таңдап отырмын. Маған дизайн больше ұнап тұр, иә. Дизайн жағынан. Жауабын қабылдадық. Құтты болсын. Бірінші тапқан жауабы. Дұрыс. Айтпақшы да біз айтып кетпеппіз ғой басында. Егер сен бізде қазір 8 сұрақ қойылады, 8-дің 4-іне жауап беретін болсаң, бір күн біздің қару сайберлар компьютерден клуб, қасында PlayStation, бір күн безлеймін. Қасыңа бір адамды әкеп, спокойно бір күн безлеймін. Не істесең өзің білесің. Қанияқа егер ойын ойнайсың, анияқа бар, бір күн безлеймін. Солай. Дұрыс таптың, құттықтаймын. Рахмет. Шынымен мынау, қазір мынау жаңа түс, мынау ең соңғы түскен мынау түсі, қызғылт бір бәле деп аталады, ұмытып қалдым. Бірақ мынау түсі әлі күнге дейін қымбат болып тұр. Pink Gold деп аталатын. Цветі де приятно, білмеймін. Богаче көрінеді екен. Иә. Сүт түс дейді ғой, сүт түс пен алтын түстің арнасында. Келесі екіншісі, екеуі. Мынау сәл оңайлау болмаған. Мынау Дайсонның несі, шаң сорғышы. Мынау жай ғана несі, шаң сорғыш, мынау сонымен шаң сорып қоймай жуады. Қайсысы қымбат деп ойлайсың? Әрине, оң жағы қымбатырақ тұрады. Сәл қымбат, сәл оңай болсын деп дұрыс таптың. Екіншісі қымбат, мынау Dyson Submarine. Сол бағанағы жай ғана шаң сүртіп қана қоймай жуады. Қолданып көргенсің ба? Жоқ, вообще, ұстап көрмегем де даже. Қазір неқті барсың көре аласың. Негізі мен де басында бүйтіп қарайтыншы шаң сорғышыны Dyson. Бірақ қолданып көрген кезде шынымен айырмашылығын байқайсың.
кәдімгідей көзге көрінетіндей бұл шаң сорғыштардың арасында кәдімгі телефондардың ішінде iPhone деген сияқты болса, бұл шаң сорғыштардың ішіндегі топ иә мақтауға болатындай екен. Келесі, мынау енді қызық. PlayStation қазір 2 түрі бар, жоқ үш түрі бар. Біріншісі PlayStation 5 ең алғаш шыққан обычный шыққан. Жаңа, екіншісі PlayStation 5 Slim түрі. Енді сызығы бар, соны Slim. Еще Pro деген бар, қазір Pro шықты. 2 ай болды шыққан Pro деген нұсқасы. Slim деген не білдіреді? Перевод жоқ. Slim дегенде менде нақты аудармасын білмеймін, бірақ былай айтайын саған. Slim PlayStation 5-ке қарағанда өлшемі жағынан кішірек. Одан кейін екіншісі бұл PlayStation 5-ке қарағанда Slim соңғы шыққан нұсқасы. Бірақ басқа ішіндегі процессоры де, дисководы да бәрібір, тек дизайн өлшемі кішірек, үлкенірек. Менде просто PlayStation вообще болмаған. Мен бағаларын да білмеймін. Енді қалай ойлайсың, енді өзің интуицияңмен ойлап көр. Slim деген такое ощущение, как будто кішкене андай не да? Жайлау сияқты. Иә, сондықтан давайте обычный PlayStation болсын. Дұрыс. Жауабың дұрыс. Шынымен осы жай PlayStation қымбат, бірақ мен өзім ойлаймын да, былай көрініс жағынан, әдемілік жағынан маған PlayStation маған ұнап тұр. Андай ықшам ғана, дизайн сәл көзге жағымырақ. Мына жақта еще полоскасы бар да? Как-то осы бір қызығы осы ұнатты да халыққа ше. Бірден қазір жаңадан PlayStation 5 Pro бар ғой, жаңадан шыққан. Оның да дизайны осындай қылып жасады. Екеуі де бірдей ма? Примерно Slim мен Pro? Бірдей, бірақ өлшем үлкен. Уже ана жақта. Өлшем мынанікімен бірдей, бірақ дизайны мынанікіне ұқсайды, Slim'іне ұқсайды. Сондай бір қызық несі бар, жайды бар. Джойстиктер бірдей, бірақ. Бірақ ана қымбат деген мен саған былай айтайын. Мынау PlayStation Slim 270 мың болады. 270 мың болса, мынау PlayStation 5-тің өзі 273 мың теңге. Шақмын бар. Қатты бір бағасын аймақ. Мен ойладым бір 20-30-40 мыңдай примерно. Бірін-біріне бағасы шамамен бірдей десек те болады. Мінекей осындай не бар енді. Сенде қанша дұрыс жауап бар? Үшеуін. Уже тауып шығады. Изи ғой вообще. Ал найшақ тіреліп барып тауыққан еді. Серьезно? Бірақ ол төртеуіне жеткізді сөйтіп. Молодец. Одан кейін келесі. Ойын ба? Ойын. Енді ойынға сен өте жақынсың. Ойнап көргенсің мұна? Ойынға жақын болғанымен мен қатты новинкаларды ойнай бермеймін де, но Киберпанкты, Сайберпанк па қалай аталады даже? Біреу Сайберпанк дейді, бір Киберпанк дейді. Мен бір рет ойнадым, маған ұнады ойын. Мынау Call of Duty'ні ойнамаппын. Қайсысы екеуінен свежей подсказка бола ма или? Енді свежей дегенде мынау соңғы шыққан деп атайды. Бірақ мен де білмеймін. Мен де нақты нәрсені білмеймін. Call of Duty'ні таңдайтын шығармын мен. Иә? Неге екенін білмеймін, бірақ. Түрі ұнап тұр ма? Қымбаттырақ сияқты да кішкене. Call of Duty. Или болмаса Cyberpunk. Соңғы шешім ба? Соңғы шешім. Call of Duty боларсыншы. Өкінішті. Ой, блин, все мен. Cyberpunk қымбат. Енді қымбат дегенде қатты қымбат емес, бағанада 2000 теңге айырмашылық. 27 мың болса, 29 мың теңге. Енді қатты айырмашылық жоқ. Cyberpunk мынау енді бәрі ойынды жаңалау деп ойлайды да, соны сосын таңдайды. Сөйтіп қадалып қалдым мен. Cyberpunk әлі қымбат ойын қатарына сап тұр бағасын. Бағасын сап тұр. Қымбат ойындар қатарына жатады. Необычный ойын да, өте күшті. Бір 3-4 жылға арнап шығарған сияқты. Ойнайыңдар деп. Опа. Так. Келесі бізде iPad M4 жаңадан шыққан. Және MacBook M4. Қайсысы қымбат деп ойлайсың? Ескеретін жайды қара өшеді. Не бар? Астындағы несімен бірге. Перне тақтасымен бірге. Дәл осындай 16 гигабайттық жедел жадысымен бірге. Одан кейін 512 гигабайт жадысы бар. Соны ескеру керек. Ойлан, сол қанша баға көтерілетінін білесің. Одан кейін MacBook M4. MacBook M4. Бірақ тоже, в общем, екеуі бірдей, бірақ мынау планшет, мынау MacBook. Бірақ өшеден өзің ойланып көреді. MacBook'ты білесің. Қазір MacBook қазір бүкілі бұл 512 гигабайт, 16 гигабайттық жедел жадымен басталатын болып кетті. Бүкілі қазір. MacBook'тың бәрі. Жаңадан шығатын бәрі. Ал енді оған қарама қарсында жаңадан iPad.
бұл бөлінеді. Мынау 11 дюйм болса, мынау 13 дюйм болса, мынау да 13 дюймдік деген сияқты ғой. Олай болса iPad таңдаймын мен. iPad полностью мынау ноутбук сияқты да. Бірақ MacBook M4 өткенде осыдан 2 ай бұрын шықты. Осыдан 2 ай бұрын шықты MacBook. Ал iPad осыдан жазда шықты, 6 ай бұрын. Жаздың маусым айында шықты. MacBook таңдайтын сияқты болып кетіп бара жатырмын да жада. Өзің таңда енді, қарай. Осы жерде енді просто көпшілігі білесің ғой. Мысалы, Apple техникаларын алсаң, бір затты қосқан сайын, мысалы, жедел жадысы 12 емес, 16 қосқан кезде бағасы былай өсе береді. Енді сол жағынан таңдап көреді, ойлан, қайсысы қымбат деп. Блин, өте қиын болып кетті. Екеуі де бірдей да характеристика жағынан. iPad-та бірақ мынаусы бар, анаусы бар. Мейлі iPad таңдай берейін. Соңғы шешім. Достар, сендер комментария жазып жіберіңдер. Қалай ойлайсыңдар? Қалай ойлайсыңдар? Дұрыс. iPad қымбат. Қандай разница? Бөрді ше, бір жай бір 2-3 мың разница емес, кәдімгі $500 айырмашылық. 200 мың деймін? Жоқ, мысалы 2000 бір бөле доллар болатын болса, $2500. $500 қымбат. Мен ойламаппын iPad-ны етіп қымбат тұратын қазір. Мен басында ойлайсың ғой, мысалы дәл қазір мына iPad-ты былай тұрғанның өзінде, мысалы мен біздің алдымызда тұрған iPad-тың өзі дәл осы кішкентай такой. Немен комплектациямен миллион теңге тұрады. Дәл осы. Не үшін қымбат дейтін болса, себебі мынаның өзі 100 мың теңге, астында несінің өзі 200 бөлем теңге. Осы 200 тұрған сонда. Одан кейін мынау да M4 қос, жаңадан шыққан, бірақ мынау 11 дюймдігі да, 13 емес. Түсінесің ба? Мынау получается кішкене үлкендеу болады. 13 дюймді. Ол дюйм болса, ол тоже қымбаттау деген сияқты. Конечно. Вот бір көпшілігі адам сөйтіп басында ойланып қалды. Мен де ойлағам, сөйтсем, негізі iPad ұстап жүргендер, негізі MacBook-тан қымбат тұрды iPad. Ойламаппын. Жоқ, оказывается, достар, iPad реально удобный екен, кәдімгідей кино көресің ба, тірлік жұмыстарын істейсің ба. Еще кішкентай. Бірақ бір нәрсе айтайын, бәрібір iPad MacBook-тың орнын баса қойды. MacBook-пен істелетін жұмыстарды iPad-пен істей алмайсың. Сөйтіп жасап қойған енді iPad-ты сол жағынан сен қиналасың. Бірақ үйіңде компьютерің болса, онда сен ешқандай ол жағынан қиындық көрмейсің. Ондай. Солай. Сонымен келесі бізде. iPhone. Енді қара. Мына жерде бір не енді өзің білесің. Мынау жаңа iPhone-дар. Бір қызығы, мынау жай емес, мынау жаңадан шыққан iPhone 16 Pro, а мынау iPhone 15 Pro Max. Қайсысы қымбат деп ойлайсың? 16 Pro немесе iPhone 15 Pro Max. Екеуінде жадысы 256 гигабайт. Екеуінде жадысы 256 гигабайт. Блин, нақты iPhone 16 жаңа, бірақ мынау 15 Pro Max может уже азайып жатыр. Азайғасын может бағасы көтеріледі деген. Деген ой болады, бірақ. Алма кетті да деп сала. Ё-моё, білмеймін. Давайте не болсын. 15 Pro Max. Дұрыс. Серьезно? Бәрі сөйтіп ойлайды. Мен де ойлағам басында, негізі iPhone 16 қымбатырақ деп. Бірақ 15 Pro Max-тар iPhone бағасы тез түспейді. Тұрады олар бәрі. Кейбіреулер бар ғой, қазір кіресің мысалы магазиндерге, ескілері қымбат тұрады. Сол бұрындағы баға. iPhone 14-тің өзі әлі 400 мың түскен жоқ бағасы. 14 Pro-ның өзі 400 мың бағасы әлі түскен жоқ. Ойлана бір. 14 Pro шыққаны қанша болды мысалы? 2 жылдан асты. Мынау әлі топ тұр. Сондықтан да 15 Pro Max-ті мен де сол басында қараған кезде ойланып қалдым. Солай. Бағасы жағынан примерно қанша разница? Қатты қымбат емес, 15 мың айырмашылық. Мынау 590 мыңнан басталса, анау 560, 570 сондай. Қатты арасында айырмашылық. Себебі анау бір жағынан сипаттамасынан да бір қатты айырмашылық жоқ екенде ше. Сондықтан да бір ғана неде кнопка ғана ғой. Мен 16 таңдайтын едім. Егер каст таңдайтын болсаң ба? Алатын болсаңыз. Свежий, жаңа заттар ұнайды да. Түсі қалай жаңадан шыққан түсі? Түсі ұнап тұр, четкий. Золотистый ма? Desert деген түс қой, мынау түс қой. Күшті. Қатты не емес. Дайын, келесі. Отдельно. Келесі. Енді Samsung. Samsung пен
Samsung Galaxy S24 Ultra немесе iPhone 16 Pro Max қайсысы қымбат деп ойлайсың? 16 Pro Max. Бірден жауап. Сразу, ойланбай. Ойланбай. Ойланбай даже. Бірақ қызығын айтайын, Samsung S24 Ultrасы қымбат. Шынымен. Қалай болғанда? Анау палочка үшін қымбат тұр ғой. Жоқ, ол үшін емес. Неге білмеймін, Samsungтың телефондары неге қарағанда қымбат жүреді екен? iPhoneға қарағанда. Олар солай үлкенімде мүмкін. Бір қызығы айтайын, бірақ саған. Анау Маркус Броули деген не бар? Американдық номер бір техноблогер бар. Сол осы жылы жыл смартфоны деген жыл сайын номинация жасайды. Samsungқа берді ма? Бірінші орын Samsungқа берді. iPhoneға берген жоқ. Қай жағынан ұнады? Айтты ма мысалы? Жалпы бұл смартфон деген атпен алды ғой. Жалпы айтқаныңыз камерасы да жақсы, ішіндегі процессор да жақсы, шығарған жаңалықтарды iPhone-мен салыстырғанда көбірек деген секілді. Енді сол секілді біраз фишкалермен, нелермен алды. Камерасымен де iPhone-мен теңесі. Енді видео жағына келіскен жоқ. Ол мойындады. Видео жағына әлі iPhone лучше. Бірақ суретке түсіру жағынан Samsung-тікі әлде қайда жақсырақ деген секілді. Сол сияқты біраз нелермен, артықшылықтармен осы жолы осы Samsung Galaxy S24 Ultra бір номер бір деген. Оның ішінде бағанағы Honor'дың телефондары Huawei болған жоқ. Барлық топовый смартфондар бар. Бүкілмен жарысқан ішінен осы S24 Ultra бірінші болып кетті. Мен өзім таңғалдым. Мен де таңғалдым. Мен де біздің қазақ үшін мынандай ғой, Samsung болса. Ой, дей салады ғой. Бірінші орында iPhone болса, болды iPhone. Понтпен алып кететін ғой негізі. Сондай бір қызық не жағдай орын алды. Мінекей осындай. Но маған этот дизайн ұнайды негізі Samsung-тың, андай необычно, iPhone көре берсе, Samsung-ды қарап қаласың, андай тоже әдемі көрінеді. Өз алдына бір ерекше болып кетіп тұр. Бірақ енді маған несі тым үлкен сияқты болып көрінді. Размер? Өлшемі. Оның кішкентай жай ғана S24 дегендер бар ғой, ультрасы емес. Ол қышам ғана, бірақ ол білмеймін, бірдеңкі жетіспейді тұрады да, бірақ әдемі емес сияқты ма, сондай бір сезім қалдырады. Ал iPhone-ның енді ол бөлік. iPhone сұран әдемі. Кішісі де, просы да. Pro Max. Сондай қызықтың бар. S24 маған просто тым үлкен. Мысалы, мен iPhone алған кезде Pro Max алмаймын да. Просын аламын. Себебі үлкені. Неудобно болып кетеді ғой, слишком үлкен. Саған да сондай ма? Конечно. Ол үшін жоқ қыл жер бар, 6+. Дәу, зачем десең? Сонымен, сен бізде аяқталды, 8 сұрақ қойылды саған, 8-дің қаншасына жауап бердің? Мен па? По-моему, 4-еуіне или 5-еуіне. Сен 5-еуіне жауап бердің, тура. Да. Мынаған жауап бере алмадың, мынаған жауап бердің, мынаған жауап бердің. Мынаған жауап бере алмадым, 2-еуіне қателесің, мынаған жауап бердің, мынаған жауап бердің. Ең біріншісіне қателесің. Үшеуі ғана 5-еуіне дұрыс жауап бердің. Құттықтаймын. Рахмет. Енді біздің есігіміз ашық, келіп, біздің компьютердің клубқа кеп, өзің қалаған несін жасасаң болады. Досыңмен келесің, или тағы біреумен келесің. Біздің есігіміз ашық, безілемейді, қалағанша қолданасың. Енді саған да рахмет, осылай біздің немізді кеп, бағдарламамыз кеп қолдағанымызға. Жоқ, маған қызық болды, ұнады маған. Өте қызық, необычно. Келесіде тағы бірден ұйымдастырамыз. Сонымен достар, тағы келесіде кім келген қалайсыздар, комментария жазыңыздар. Каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Міндетті түрде. Біздің оқырмандар айтатын тілегің болса? Не айтсам болады? В общем, подписаться етіңдер, лайк басыңдар, аман болыңдар. Еліміз аман, жұртымызды шықпаңыздар. Жақсы, аман сау болыңыздар. Рахмет. Сау болыңдар.